Sorry, опоздали записью. Ана группами да кишек болды. Ну ладно. Надо еси пушка, короче, запись то ухтун, надеюсь. Народ запись ашу, айты вот он, да, мен реально мутып қалдым. Так, мына жаққа енді есеп. Так. Мынаны үйді, мынаны айта салайын, қандай есеп үйде шығарғанға. Тоже NL еңгізесіңдер, NLR. Міне қазір көрсетейін. Мысалы, 2 мен 5 еңгізіңдер, мына бірақ мына жерде LR деген индекстарға қатысты емес, а мәндерге қатысты. То есть, мысалы, 2 мен 5 еңгізсеңдер, 2 и 5-тің арасындағы сандардың количествосын табу керек. 4 кіре ма 2 мен 5-тің арасына? Диапазонға кіреді ғой 2 мен 5-тің арасына. 4 кіреді, 5 те кіреді, потому что включая 2 мен 5-ті. 5 кіреді, 2 саны уже 6 кірмейді, 2 кіреді, включая 3 кіреді, 6 кірмейді, 7 кірмейді, 8 кірмейді, 9 кірмейді. 4 сан деп айтасыңдар. LR арасында, диапазон арасында массивті 4 сан бар деген. Осы ма? Үйге ол. Неге үйге? Потому что соларға ұқсас вторник есептер. Так, дальше. Нау, мынаны қыздар шығарады. Вот, отсортированном виде дит числа могут повторяться. Нужно вывести все числа, не повторяя. Вот, Казарханда, кушать есеп. Прям керемет есеп. Уф, есіна, есіна. Мысалы, сен сан енгізесің массивқа. N, мысалы, N тоже бар. Нажды N маңызды болды, қазір мысалы. N тең 7 дейік, и 7 сан енгізейік. И в отсортированном виде енгізесіңдер. Отсортирован деген өспелі түрінде. Дұрыс па? Бірақ санда қайталауы мүмкін. Деген секілді. 7 сан ба, нажды? 8 сан болып кетті, иә? Онда 8 дей салайық, біз рай. Енді осыны енгізіп болғаннан кейін сендер не шығару керексіңдер? Выводқа осы сандарды тока қайталанбай шығару керек. Қайталандырмай. Біз енгізгенде қайталануы мүмкін массивте, бірақ сендер вывод болып шығарғанда қайталанбай шығарасыңдар. 15 минуттан асып кетті уже. 15 минуттан асып кетті. 15 минуттан асып кетті, 48 болды. Кіріңіз, бірақ вас нету. Кіріңіз, бірақ вас нету ничего. Зато түсінесіз да? Главное не ғой, түсіну ғой. Құтынар ма, қыздар? Бірінші очереді ойлан олар, қалай шығарамыз. Кодқа кірмей ату, қалай шатасамыз. Гүлназ, жақынырақ отырсаңыз? Қорқпай біраз, а? Онда айтыңыз, со жақын айғалаңыз тұрш. Қалай шығарық, қыздар ойлан. Предложение. Сын ұстарыңыз бар ма? Предложение, отношение. Есть у вас? Қойшы, вообще идея жоқ па? Рысбек, бар ма идея? Қойшы? Балмур? Все? Все? Бар ма? Давай, Гүлназ. Айт. Ойында бір нәрсе тұр. Вообще не узнал, народ. Аура. No any idea? You don't have any idea? Короче, надо решение, народ. Я предлагаю власть тебе. Бірінші санды тупо жаза салайық. Ой, көрсете салайық. Өйткен бірінші санды мне екіні көрсете салайық. Да, бит көрсетейді. Біріншісін тупо көрсете саламыз, е? Қазу асындар неге?
Курсамыз. Экинчисинен баштап жүгүрөмүз цикл менен. Экинчисинен баштап жүгүрөмүз, но логика булай болот. Мынаны алабыз да, мынадан баштайбыз, анан алабыз да сол жагындагы сан менен салыштырабыз. Экөө бирдей эмес болсо, мына экөө бирдей эмес кой, 3 менен 2 бирдей эмес кой. Бирдей эмес болсо, 3-тү көрсөтөбүз. Ой, 3-тү. Осумы? Мына экөө салыштырабыз, бирдей эмес болсо, мынаны көрсөтөбүз. Потом келесі санға барамыз. Оны сол жағындағы санмен салыстырамыз. Бірдей болған үшін көрсетпейміз. Дұрыс па? Келесі санға барамыз, екеуін салыстырамыз. Бірдей емес, онда 4-ті көрсетеміз. Келесі санға барамыз, бірдей көрсетпейміз. Келесі санға барамыз, бірдей көрсетпейміз. Келесі санға барамыз, бірдей емес көрсетеміз. Дұрыс болады ма? Келесі соңғы санға барамыз, бірдей емес көрсетеміз. Неге бірінші санды жаза салдым сразу? Өйткені оны салыстыратын, сол жағында сан жоқ та. Сол жаза салдым да, а келесілерін сонымен салыстыра бастадым. Ну ма? Вот так лучше? Или еще что-то нужно? Другая идея есть. Ну можно, разные способы бар, но один из таких простых способов, да? Бір. Эй, оңайы. Тәсілдердің бірі, я, Алина? Дұрыс па? Келісесі ба? Сумен жоқсы ба? А, олайша дұрыс келетіміз. Берілген андай ғой. Енді сіз кешікпесеңіз. Не бәлін бальсаға жүгірсің деп, біраз сабақ оқиық. Жазылыңыздар тезірек. Сабақты ойлансаңыздар тез жазыласыздар. Жоқ, мен жазылдым ба? Ол басқа күні барсаңыздар сабақ кезінде емес. Біраз уважайте мен сабақты. Бізде андай ғой, өспел түрде енгіземіз сандарды. Оны қайталамай көрсету керек та. Мысалы бізде 3-4 түр қайталанады, бірақ көрсеткенде қайталамай көрсетеміз. Давайте, народ, кім айтады енді осына идеяны? Қыздар айтушы еді ғой? Давайте қыздар айтсын. Су маш деген кер жоқ енді жерде. Біз су ма санап атқан жоқ ештен. Изменений. Отношений. Все, ескетті вроде. Жан бітті ғой немеш. Арай. Кім айтады? Айгерім айтып отыр ма? Ничего себе. Жоқ, біз айттық қой, мына біріншісін сразу көрсете салайық деп. Оған циклға кірмей тұрып көрсете салуға болады, мына жергеш. Сиялып деп. Толтырып болдық қой бәрін. Енді ар 0 қайдағы 1. Что за безобразие? И айды қайдан бастаймыз? Біріншісін көрсетіп қойдық қой. 0-ден емес, 1-ден бастаймыз, дұрыс па? Ай до конца жүгіреміз, ай плюс плюс. Дұрыс па? Енді қалай салыстырамыз? Тұрған жеріміздегіні сол жағымен салыстырамыз. Иә. Ай тең емес. Ай минус 1 дейміз ба? По-любому тең емес қой, ай мен ай минус 1 деген. Қалай салыстырамыз? Не деп жазайын? Ай кіші арай. Арай. Үлкен емес. Тең емес болса. Уф, я не түсінің бағанын бер. Мынау мен мынау тең емес болса, или мынау мен мынау тең емес болса қана мынаны көрсетеміз дедім, помните? Мынау сол жағына тең емес болса, мынаны көрсетеміз үшті, правильно? Ар ай тең емес болса кімге? Сол жағына. Ай деген вообще индекс қой, қалай? Сен мына үшті санды, мына индекспен, индексі бар ғой, мына екінің индексімен салыстырып жатсың. Арай минус 1. Кім айтты? Алина ма? Вот, польза бар кешіккен. Народ, арай деген қазіргі элемент, ар ай минус 1 деген? Алдыңғы элемент қой, понимаете? Ай плюс 1 деген келесі элемент. Осы ма? И қараңдар, мына жерде, почему мен мына 1-ден бастадым? Өйткені сен әже 0-мен бастасаң, ай 0 болып тұрғанда, мынау минус 1 болып кетеді, дұрыс емес болады, правильно? Минус 1 деген бізде индекс жоқ. Сол үшін, видите, специально біз 1-ден бастап тұрмыз мына жерде. Құтындар ма енді? И тең емес болса қайсын көрсетеміз? Арайды көрсетеміз. Мына элемент сол жағына тең болса, мынаны өзін көрсетеміз, арайды көрсетеміз. Болды. Қыздар жатты. Деп па? Не знаю енді. Қалай жатты деп па? Тік. 1, 2, 2, 3, 4, 4, 4 деген мысалы. Дұрыс па?
Қайта алмау бұл үстіп. Все, звери. Звери. Қайталамай көрсет. Өспелі түрінде енгіз. Енді жігіттер. Ама енді жігіт айта салайын үйде шығарғанға. Қанша элемент, санау керек нәрсе, санау керек. Қанша элемент өзі сол жағындағы соседінің кіші дейді. Сонда қанша сонша элемент бар дейді. Осы есепке ұқсас, только мынандай қарап бетесіңдер. Мынадан бастайсыңдар сразу, өйткені сол жағымен сұраңыз деді тоже. Сөйтіп айтып тұр ғой, сол жағындағы соседінің кіші дейді. 5-4-тен кіші ма? Кіші емес е, сол жағынан. 6-5-тен кіші емес. 2-6-дан кіші ма? 1 деп санайсыңдар. 3-2-ден кіші жоқ, 6-3-тен кіші жоқ, 7-6-дан кіші жоқ, 8-9-дан кіші жоқ. 9-8'in kışı yok. Tek bırak kadar element ekip. Sonra element, kaç yaşınca element var sana göre ya? Kto ne için diyorlar sana? Doğma cesaret. O pungay ne harun kusay. Tak. İzmeneni. O yüzden целое число N atadın da stak. Вот мынау жігіттерге. Массивті өспелі түрде енгіземіз дейді. Жоқ. Өспел түрде енгізіліп тұрса, тұру шығарасың. Өспел түрде енгізілмесе, фол шығарасың. Құтылар ма? Мен сандар енгізем, специально өспел түрде енгізсем, тұру шығарады. Бір жерде дұрыс болмаса, мысалы, 1, 2, 3, 4 деп келсе, нормально өспел түрде. 5 дейді да, 3 деп қалса, хотя бір жерде дұрыс болмаса, фол істеу керек. Дұрыс па? Слово бар. Бағанағыдай. Все, народ, бағынады мен. Ермей жазсам, копировать еткен орнына. Бір айнымалы керек десеңдер айтасыңдар. Тоже синара, я здесь. До конца ма? Осылай ма? Или бірден ба? Минус бір ма, плюс бір ма? Плюс бір болса, онда наш нөлден бастай берейік та. Плюс бір болса, бір минусы. До конца жүгіреміз ба? Өйткені ол плюс бірмен салыстырса, ол соңғы элементті мусормен салыстырады. Наоборот, дұғатсыңдар ма? До конца жүгірсеңдер, ол соңғы элементті алады да, мына жердегі мусормен салыстырады. Массивті элемент жоқ болса. Өйткені сен ай плюс бір деп салыстырып тұрсың, дұрыс па? Дұрыс па? Онда соңға до конца жетпеу керек аяғына мына жерге n минус бір салу керек иә осыны ма соңына жетпей бір элемент жетпей чтобы салыстыратын мына жерде сан болу керек мына сан мына ай плюс бір деген сан если кіші болып қалса иә кіші болса не дейміз не істейміз сяо тру дейміз ба else false дейміз ба бәрі осылай шығарған жақсы көреді екен шықпайтын однозначно просто ойланамыз неге шықпайтын помните мен сендерге айтқаным циклдың ішінде true false деп жазсаңдар ол қайталана береді деп қараңдар мына екеуін салыстырып маған true деп тұр дұрыс иә мына екеуі мына екеуін салыстырады true дейді тоже дұрыс тұр дейді да мына екеуі дұрыс тұрмағанда false дейді и мына екеуі салыстырады да тру дейді каждый айтып тұрады маған а маған біреу керек ответ да или нет мынау нет деп шығу керек дұрыс па өйткені төрт пен үш тұр неправильно сыртына шығарып жазамыз ба давайте не деп жазамыз сыртында осындай кезде народ не керек еді бізге булиан керек булианмен бір болжам жасап қоямыз ол отсортированный или не отсортированный деп бір болжам жасаймыз да и сол болжамның обратный тексереміз иә сол предположение например true деп қоямыз да
тексеріп атамыз да, бір жер дұрыс болса, фолс деп өзгертіп шығып кетеміз, помните? Тоже не отмечу. Не бол, да, где-то бальца обадут. Масса лоха таппай. Я сабан, да вообще отрубил, смело. Нет? Бір сағат бұрын дейлі. Нет? Айтшы, ты уже. Дұрысты? Булиан қолынасында. Помните, я? Вот как раз наш идеальный говорит. Сонда булиан труфос қана жүректе отырасың циклдың ішінде. Шыққанда циклдан уже булианға қарайсың, тру болса тру, фос болса фос. Сонда қайталанбайды. Давайте істеп көрейік. Бізге бір булиан керек. Бул дейсіңдер де атын бүйтейік, сортед деп берейік. Уже массив отсортирован деген булиан да. Басында тру бола ма, фос бола ма, білмейміз неге. Помните, біз басында не жазатынды, біз надан қарайтынбыз, мына ішінде не болатын. Помните? Ішінде қалай өзгеріп кетеді, соның обратный жазып жүрдік. А циклдың ішінде бір жерде кек қалып, фолс болып қалса, значит, ана жерде тру болады. Или циклдың ішінде бір нәрсе көріп қалып, тру болып қалса, ана фолс болып қалатын деген. Енді циклда жүгіріп нені тексеру керек бізде циклды? Чтобы мына болжамды обратный тексеру үшін. То есть мен сұрап отқаным, мына жерге отсортирован қазір деп и не отсортирован тексерген легче ма? Или ол не отсортирован деп отсортированный екенін тексерген легче ма? Қайсы легче? Фолс дейін ба? Мына жерге? Фолс десем, онда отсортирован екенін тексеру керек, обратный тексеру керек. Иә? Қалай тексереміз? Жаңағыдай ма? Кіші деп па? Осылай е? Онда неме дейм? Сорты тұру деп шық кетейм ба? Осылай ма? Енді қарандар, мына жердің минусы. Андай сандар тұрады ғой. Бір, бұлай, бұлай тұрады да. Бұлай тұрады да, бұлай кетіп қалады. Мынауын не ассортирован ғой пайда. А сенің массивің былай істейді қазір, мына формула істейді. Ай нөл болады, нөлінші бірінші элементтен кіші ма? Мынаудан кіші ғой, бір үштен кіші. Все онда отсортирован дейді да шығып кетеді цикл. Осыны ма? Осыны ма? Значит, наоборот тексеру, мынау дұрыс емес. Значит, мынауны тру қыламыз. Бізде болжам болады, что он отсортирован. И біз наоборот істейміз, не отсортирован екеніміз дейміз. Былай айтамыз. Егер үлкен немесе тең болса дейміз, е? А жоқ, тең болса болады ғой. Тең болса бола береді. Үлкен болса. Мына сан, мына саннан үлкен болса, хотя бы сондай бір парочка көріп қойсаң, не отсортиру. Сол дұрыс қой. Дұрыс па сол? Сол дұрыс. Онда сортед, наоборот, фолс болады. Мынау фолс болса, значит, басына тұрып қоямыз. И хотя біреу сондай көріп қойсақ, фолс қылып шығып кетеміз. Вот это правильно. Дұрыс па? Видите, важно понять, қалай. Бірінші тұрып қыламыз ба, фолс қыламыз ба. Соны түсіну керек. Енді мынау дұрыс дейді, қарандар, мынау былай істейді. Мынау мынадан үлкен ба дейді? Жоқ. А мынау мынадан үлкен ба? Жоқ. Цикл жұмыс істей береді. Мынау мынадан үлкен ба? Жоқ. Мынау мынадан үлкен ба? Иә. False break шығып кетеді. Одну хотя бы заметили, что неправильно шығып кетеді. Осыны? А если бәрі отсортированы болса, мына цикл до конца жүгіреді да, if-қа никогда кірмейді да, мынау тұру болып қалады. Поняли, да? Осы булианды үйреніңдерші қолданды. Қиын емес. Просто надо понять, қайсы, мына циклдың ішінде қайсын тексереміз, сонда обратный болады. И біз не деп жазамыз? Сеут. Бұл алфа деп жазамыз, чтобы сөз шықсын, е? Бір мен нөл емес. Сендер ана неде тестке қағыт алғандар. Тұру дейді, даже бірде еңгістең де ол тұру бола береді. Өткен ацарт, ойбай, но өтір. Бесінес, бесінес. Тұру дейді, а если? Дезең, онда. Хотя біреу болса, фолс дейді. Болса? Поняли? Жігіттер звери, молодцы. Е? Өспелі түрде ма? Или немесе жоқ па? Так. Мына есеп не деп тұр? Мына есеп
Мына жерде сандар эңгизесиңдер. Сол сандарда эң үлкен сан канча рет кездесет деп айтуу керек. Мына 5 эң үлкен сан го. 5 2 рет кездесет, 2 рет кездесет деп айтуу керек. Оңай эсеп үйдө жүрө себесин болот, э? Эң үлкен сан, максималдык сан канча рет кездесет массивде? Бол. Кыздарга вообще күчтүү сурак. Сурак берем. Менде канча батарея бар? Жетеде пока. Сандар енгіземіз. Сандарда обязательно 2-0 енгізу керек арасына. Любой жерге бірақ 2-0 енгізу керек. 2-0-дің арасындағы сандардың сомасын табу керек. Ұқтыңдар ма? Сұрақты. 2-0-дің арасындағы сандардың сомасы. А, left right секілді, бірақ бізге left right жасау үшін индекстар табау керек, бірінші нөлден. Дұрыс па? Не қыздар, не ұлдар, программердің ұлдар, ұлдардың темасы. Потом қыздар бастайды. Не? Көтерілсін сау. Тут же тихо на эту тему взял. Индекстарды табамыз. Қалай табамыз индекстарды? Короче, давайте примерно ұқтыңдар, иә? Бізге екі индекс керек, біреуі мына нөлдікі, біреуі мына нөлдікі, иә? Потом мына индекстан мына индексқа жүгіреміз де, сумма жасаймыз деп түсіндір. Дұрыс па? Иә. А, дейді тура. Лаура, сен сөйтіп айтып отырсың ғой, иә? А, иә, иә. Давайте индекстарды іздейік. Мына жерде сын 2 0 арасындағы сандар қосындысы. Қосындысын қыздар жасайды. Сандар санын ұлдар жасайды. Бірінші қосындысын қарап не табайық. Так, int n r 1000 сума керек е? И екі индекс керек е? Бетик, тоже lr дейсіз ба? Сол жағындағы индекс, оң жағындағы индекс е? Біз нәсіп сендер шаршағандық бізге. Біреумен шақып қалды мына жолы. Русский группа ма біреумен? Жетіп қалды да осыған. Син. Со, енді? Индекс дейміз ба бірінші? Давай индекс дейміз, е? Қалай, нөлден до конца ма? Ерға LR деген жүзі жоқ қой, біз оны іздеу керекпіз ғой LR-ді. Біз өзіміз іздеу керекпіз. Енге дейін, е? Народ, біз LR-ді өзіміз дейміз, понимаете? Біз әлі білмейміз. Нөлдер не индекстар ғой? И болды ма? Уф, деп, уф. Арррр. Арррр. Азер ойлан атырмыз е? Арррр. Тинг-тинг, нөл ма? Массивті нөл кезесіп алса? Брик, короче. Шығып кетеміз бұл. Шошып кетеміз. Масивте 0 кездеспе, кездессең шошып кетесің. Нөл кездессек не істейміз? L дейміз ба? Array дейміз ба? L индексін қалам. Array деген ол сан массивтің ішіндегі. А бізге сол индексін алу керек. Па десе мына 0-ді жазайын деп жатсың, иә, по сути 0-ді кездесіп қалсам, сол 0-ді L-ға жазып қойдым. А бізге индексін жазу керек. Дұрыс па? Болды ма солай ма? Енді жоқ, left-ті таптық па? Иә. Ал мен тексерейін қазір сені, қалай таптыңдар left-ті? Сияу. L дейін, е? Дұрыс па? Осы циклдан көрейік, L-ді дұрыс таптым, таппадым. Арасында тексеріп отырмасаңдар, каждый іздегендеріңді. Есепті до конца шығармай, бүйтіп тексеріңдер. Мысалы, 7, не? Но қандай индексі?
0 1 2. Почему ма алтыны берет, нан индексин берет? Потому что нанкын жазып алды 2 деп биринчи, бирок ары кара жүгүрүп барып нанкын жазып алды соңунда. Нан биринчисин тапкандан кийин проект деп эң дурус. Просто кашып кетпейсиң, керек нерсени алып кашып кетесиң. Осы нерме? Биринчи 0дан кийин чыгып кетет, экинчи 0 жетпейт. Энди экинчи 0дүктүн калай издейбиз? Тоже басынан жүгүрөбүз а? Элден бастап жүгүр дейт бирөө. Элден бастап туурусун жазабыз а? Анарат. Ал көрөйк. Элден бастап N-га жүгүрөбүз да, тоже 0 төпсө чыгып кетип калабыз э? Но бирок right болот э? Ал көрөйкш, seaout right-ты көрөйүн. Kim айтты он? Айгерім айтты ма? Yeah. Айгерім, шаришь ты. Нау да 2, L и R да 2. Потому что сен тупо мына жерден баставатсың, қайттан. Нөлдің өзінен баставатсың, L деген нөл ғой, нөл тұрған жер. Қайттан басадың ба, қайттан соған тоқтап қалдың. L плюс 1 народ. L да нөл тұр, нөлден кейінгі саннан бастап жүгіреміз. Осы ма? И тоже бірінші нені таптық та, R-ға жаздық. Енді қайттан көрейік. Но неге нен қайдан айтып атыр? А, мына екеу тұр екен ғой дұрыс. Бірінші L-ді көрсетейік, потом R-ді көрсетейік, е? Қазірейш. Осылай народ, всегда тексеріп отырыңдар, ә? Сияутпен ше? Всегда. Бірінші шығып аятса. Содан кейін, енді оңай, е? Қайсынан бастаймыз? L плюс 1-ден бастайық. L-ді зачем 0-ді қосып, е? Зыра 0-ді зачем қосамыз? L плюс 1-ден бастаймыз. I. Кіші немесе тең R ма? Кіші R ма? R-дің өзі тоже керек жоға. Ол да өзі 0-ді деп тұр. R-ға дейін жүгіреміз. Сам тең. Арай. Мына жерде байқама I деп қоймаңдар. Индекстарды қосыңыз керек жоқ. Сандарды қосыңыз керек. Сияу. Ал көрейік. Енді жігіттер ең қиынын жасайды. Мына жерге еще нені көрсету керек? Екеуінің арасында қанша сан бар екенін көрсету керек. То есть жаңағыда енгізгенде ең қиын жігіттерге беремін мен. Қыздар сумасын көрсетті ғой, а сендер нөлдердің арасында 2 3 сан бар деп көрсету керексіңдер. 3 деп көрсету керек. Қалай? R минус дұрыс айтып жатыр. Дұрыс деп, дұрыс. Индекс 2 минус индекстарды алсаңша индекс 1 деп помните? Шығу керек қой пайда. То есть былай мысалы. Индекстер қайда біз әдемі жазғанымыз? Міне. Мысалы мынау 0 болса, и мынау 0 болса. Мынаның индексі R ғой. R минус L десең қанша шығады? 3 шығады, бірақ арасында 2 сан. Неге 3 шығып жатыр? Потому что біз мынаны 1 0-ді алмай жатырмыз ғой счет. 2 0-ді счет алмай жатырмыз. Сол үшін R минус L минус 1 болады. Формуласы болады ма? R минус L минус 1 болады, е? Икон 0 не в счет как бы. А жігіттер уже жасап тастады көрдің ба? Быстро. Но индекс деп жазғандарын тупизм. А R R үлкен индекс минус L минус 1. А арас а, сан бар арасында дейін, е? Дұрыс па? Немеш күнде сабақ жоқ та, бәрі жүр. 10 9 Суммасы да 4 сан... Ой, на, не в тему экзампл, давай. Не в тему экзампл. Тых, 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 тых. Тын, тын, тын. Тын, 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 тын.
Сумасы 6 арасында 3 сан бар. Дұрыс па? Енді сендер үйде былай істеп көрсеңдер болады. Жаңа ана группаға да айттым. Мына жерде ондай есеп жоқ, қазір айтамын сендерге. Бізде былай ғой, мына жерде 1-ші мен 2-ші нөлдің арасындағы не ғой? IC 0 көп болса деген темашы. Есе сандардың арасында 0 көп болса, 3-0 бар бізде. Бізде қазір мына есебіміз именно осы 2-0-дың ғана арасындағы сандардың айтады. Сумасын нелер, не? А сендерде үйде енді попробуйте исправить, что бұл именно первый 0 мен, 1-ші 0 мен, соңғы 0-дың арасындағы қосындысы мен сандар санын айту керек. Қосындысы там, не знаю, 11 нәрсе, 15 деу керек, қосындысы. Бірақ арасында 5 цифра, 5 сан бар деп көрдім, 0 мен қоса айтады. Осы ма? Сол үйде істеп көріңдер. Қазіргі мына есеп только ана 2-0-дың арасындағыңыз дейді, мына 2-0-дың арасында. А бізге по идее первый мен соңғы 0-дың арасындағын істеп көру керек еді. Осыған ұқсас есеп келуі мүмкін. Осы есепті жақсы көремін. Құтырма, мына үй жұмысы дей салайын, үй жұмысы, если 0 көп болса. Бірінші және соңғы 0 арасында, иә, арасында іздеу керек. Окей? Мына есеп жоқта, мына есепті бүйтіп не қойын сендерге. Р деп ше. Үй жұмыс. Так. Жігіттер звери, енді қыздар апе. Қанша уақыт бар бізде? 12-15 келейін ғой. 11:45. Ладно, уақыт бар әлі. Так, бір. А, не, очень спокойно, смело. Так, первый элемент спасения. Вот, на есеп күшті, қыздар. Былай. Қыздарға всегда күшті есептер келеді. Массив, N бар дейік, мысал, N 5 дейік па, 6 дейік па, 5 дейік, ладно, пока. И массивке нандай сандар кіргіземіз. Массивтің ішінде осы сандарды ауыстырып тастау керек пе? Орындарын. Ана бір ауыстырып тастау керек. Мынау мен 5-пен ауыстыру керек екен, мынау 5 болып кету керек. Мынау 1 болып кету керек деген секілді. 2 мен 4 ауысу керек, е? Мына ауыспайды неге? Өйткені массивтің ұзындығы 5 сан ғой. 5 сан болғанда ортасы ауыспайды. Иә, 6 сан болса 2 ауысып ортасына 2 ауысу үшін. Осыны? Соны массивтің ішінде ауыстырып тастау керек. Бұрындағы бізде есеп былай еді ғой. Соңынан жүгіріп көрсете сал деген есеп бар еді ғой. Ол оңай есеп. Ана жерде ауыстыру керек. Ауыстыру үшін мынандай сендерге бір функция көрсетейін. Мынандай библиотека бар. Көп қолданатын боламыз осыны. Алгоритм деген библиотека бар, бірақ мына жазып үйреніп алыңдаршы. Біреулер бүйтіп жазып қояды. Алгоритм деп ағыз жазасыз. Окей? Дұрыс жазбасаңдар функцияға дос болу. Осы алгоритмда swap деген функция бар. Swap деген білесіңдер ма? Кім естіді? Иә. Мен есімім жаңа, сіздің есіміңіз деп. Swap деген функция бар. Оны істейді. Мысалы. Деген мен ақын қараймын, нәзігін қараймын. Басым ауырып кетті. Мысалы, сендерде массив бар деген. А, мына жаққа қараған сендерге істеді деген ғой, дұрыс. 5 сан, Java-да сендер бүйте аласыңдар ғой, кстати, үйретті ме сендерге Java-да? Былай сан беруге болады. Бізде де болады. А так. Мына жерге можно размерін беруге, можно бермеуге. Өзі санайды, а так. Өзі қанша сан бар санайды да, өзі размер 5 бүйтіп береді. C++, детка. Қалжынайм, C++ бүйті ғой, уже ескі тіл. Зато алгоритмдарға жақсы. Енді қараңдар, мен бүйтіп істей аламын. Массивте осылай тұрып ұқтыңдар, ә? 0-ші индекста 1 тұр, 1-ші индекста 2 тұр, өйтеді. Swap деген функцияға былай жаза аламын. R 0 мен запитай обязательно. R 1 деп ауыстырды. Swap деген R 0 мен R 1-дің екеуін, мына екеуін орындарын ауыстырып тастау керек. И потом көрейік. Ауысқаннан кейін көрейік, не болып шықты. Swap-ты қолдана отырып істеуге болады. Құтыр ма? Все, мынаны білесіңдер, мынау сендерге қалады.
Енді мына есеп шығарайық. Бірінші мына жерде ойланып алайық, народ. Қалай істейміз сұрапты? Мына жерден индекстер болады, мен дұрыстап жазып берейін. Тағы мына осы кетті. Сол там. Давай ойланайық. Красном углу Римга. Айгерим Лаура энд компани. И Алина опоздавшая. И там, и Лина. И Балнур там где-то спряталась, чуть 14. Нигер же Римин Балнур? Гульнас? Жақтап жеркішнесе. Идеально. Жоқ, мына өзіміз енгіземіз ғой, мен просто пример көрсетіп отырмын. Эн енгіземіз, эн санын енгіземіз. Мен эн деп неге жаздым? Қазір керек та бізге неге формула керек болады, размерші, массив. А не жаздым? Например, мен 5 енгіздім, 5 санын енгіздім. Енді? Соңғысы мен формен жүгіресіңдер да, ладно. Пока ойланып көрейік осылай. Нөлден до конца жүгіресіңдер ғой, N-ға дейін, включай. Қалай жасыңдар, свап. Біреу мына жақтан жүгіру керек, біреу мына жақтан жүгіру керек, е? Мына нөлде тұрғанда мына төртте тұру керек, индексте ана, төртінші индексте мына жерде. Нөлде төртте төртте тұрады, екеуі ауысып кетеді, е, сваппен. Мынау бірге келгенде мынау үшке келу керек, е? Екі жаққа, екеуі бір-біріне жүгіру керек. То есть ауыстырамыз типа ар айды и кімді? Ар ай деген былай жүгіреді. А мынау? Эн керек па? Ай минус минус? Не дұрыс емес. Мынау нөл болса, мынау минус бір болып кетеді нефтем. Айтыңдар тағы вариант. Эн минус? Бір? Эн минус бір всегда бір сан болып тұрады ғой. Мынау эн бес болса, мынау всегда төртінші цифра болып тұрады. А бізге керек ол төрт болу керек, потом үш болу керек, азаю керек. Эн минус минус жасауға болмайды, эн өзгерту болмайды, эн бізде размер ғой. Жоқ, эн керек. Типа аяғынан бастап, бірақ былай жүгіру керек біз. Осылай, народ. Тексерейік. Мынау нөл болғанда, мынау нөл болады, иә? Мынау 5 минус 0 минус 1 4 болады. 0 мен. Ай 1 болғанда мынау 1 болады. Мынау 5 минус 1 минус 1. Осы ма 1 мен 3 болады ауысады. Осы ма? Сөйтіп бір-біріне жүгіріп. Но. Одно но. Қараңдар. Бәрін көрсетесіңдерге. Ай тең 0 болғанда қайсымен қайсы ауысады? Мынау 0 мен. 0 мен 4 ауысады, иә? Прям ауыстырып көрейік. 5 и 1 ауысады. Ай 1, ай плюс плюс, ай 1 болады, иә? 1 болғанда ау мен ауысады, иә? Дұрыс па? Ай плюс плюс, ай 2 болады, ай 2 болғанда өз өзімен ауысады, иә? Мынау 2, мынау 5 минус 2 минус 1 тоже 2. Өз өзімен ауысады, ладно, түк болмайды. Ай плюс плюс, ай 3 болады, иә? Келесі ай. Енді қайтып жүгіреміз ғой біз 5-ке. Ай 3 болғанда қайсымен қайсы ауысады? Ай 3 пен 5 минус 3 минус 1 мынау мен ауысады, иә? Мынау 3 болғанда мынау мынау болады, иә? Уже бүйтіп келіп, бүйтіп кетіп жатыр екеу. Қайтадан 2 мен 4 орнына келді. Ай 4 болғанда қайтадан мына 1 мен қайтадан орнына келеді. И мы такие, ёлки-палки. Вроде дұрыс жаздық қой, қайтадан орнына келді. Өйткені олар ортаға жеткенде стоп деу керек, иә? Екеуін былай жібермеу керек. Брейк деу керек. Брейк. Қашан брейк дейміз? Массивтің ортасына дейін ғана жүгір деп айта аламыз ба? До конца бескен жүгірме, ортасына дейін жүгір. Осы ма? Сонда по идее только мына екеуімен ғана жүгіреді. Даже мынаған жетпейді. Неге? Өйткені 5-ті 2-ге бөлсең, бүтінді бүтінге. 2 болады ғой. Ол 2-ге дейін деп тұр. 2-ге дейін. Значит, наған жетпейді.
Значит, только на эти не барат, да? Как раз вот эти он, на эти он аустрасал, ортас на дитпи. Правильно же? Ортас зачем аустр? Дурс ба? Бірақ, эн алты болса, эн алты болса, онда алты бөлі екі қанша? Үшке дейін, е, мынаған дейін, значит, как раз осы шөмен ғана жүгіреді. Осы шөмен, ана шөмен ауыстырып шығады. Нормал? Нормал? Да, она прям кайфует, да? Ауырақты ма? Крас, бетін көрсетіп, күліп, ұрақтым дейді. Жоқ, массив оңай тақырып па білмеймін, әйтеуір оқып жатсыңдар бәрі. Мен зарядтың не осы? Ай, жаңа пісіп жатты ғой, сол үшін ішіп тұрмын. Там біреу тамақ пісіріп жатты, электричествоға. Енді мынаны давайте жазып сайық. Инт эн ар мың. Түк керек жоқ, бізге іштен керек жоқ. Син эн фор. Кстати, народ, со временем тезірек жазып үйреніңдер, иә? Мысалы, сессияда бір жерлерде есеп шығарғанда скорость печатания тоже керек та маңызды. Тезірек есеп шығару керек. Көбірек есеп. Болды ғой онда. И сап жасап болғаннан кейін біз уже көрсету керекпіз, иә, просто. Дұрыс па? Ол тупо сап жасап шығады, а біз потом көрсету керек результат қандай шықты. Ал көрейік. Мысалы, 5 сан деңгісек. Дұрыс, иә? И алты санын кессек. Дұрыс, иә? А егер сен мынаны нечаянно до конца жүгіртіп қойсаң саптарды. И бес сан или алты сан без разницы. Жоқ, орнына келеді. Ауысып қайтын ауысып шығады. Дұрыс па? Енді бөлу үш десең нечаянно. Ол бәрін ауыстырмайды, иә, какой то бір бөлігін ауыстырады, иә, массивтің. Мысалы, он ба, онды үшке бөлсең үш болады. 3-ке дейін жүгіреді. 0, 1, 2. Мына шөбін, мына шөбімен астырып шығады, просто. Мені көріндер ма? 4, 5, 6, 7 қалады да, ана шөб, ана шөбімен астырып қалады. Оса өздері тексеріп ойнап отырсыңдар ғой, деп. Анда қызық емес па? Так. Ана, қыздар зері. Әңгіме жоқ. No әңгіме. Енді олдарға не берейік? Уақыт әлі 15 минут бар екен. Мынаны үйде былай жасайсыңдар, народ. Массив енгізесің, массив енгізіп болғаннан кейін бір x деген санын енгізесің. Сол сан массивте кездессе, мына жерде массив ішінде кездессе осы сан. Сол қай индексте тұр көрсету керек. Массивтің қай индексінде тұр көрсету керек кездессе. Кездеспесе, мына 88 деген санда массивте жоқ, онда not found деп жазу керек. Көресіңдер, үйді. Мына есеп шығаруға болады, мынау. Мына есеп сендерге ана бірінші звездадағы есепке ұқсайды екен. Жаңа заметил. Массивті 1-ден 10-ға дейін сандармен толтыру керек, бірақ дабл сандар и точкадан кейін 2 сан болу, 2 цифра болу керек, типа там. 4 бүтін там. Мына жерде 2 цифра болу керек та точкадан кейін. Бір нәрсе, а там 1 бүтін бір нәрсе деген секілді, иә? 8 бүтін бір нәрсе деген секілді. Осы сандармен просто массив толтырып шығып көрсетіп шығу. Рандомный сандар. Мынаны қалай істейсіңдер? Үш таңбалы сан рандомнан шығарасың, үш таңбалы сан. Кәдімгі целый сан, иә? И 100 бүтін 0-ге азайтасың, иә? Бөлесің, 100 бүтін 0-ге бөлесің. Дұрыс па? Рандомнан үш таңбалы сан аласың да, 100 бүтін 0-ге бөлсең, 100-ге емес, 100.0-ға. Сонда сенде дабл сан шығады, массив жазып шығасың, дабл массив. И көрсетіп аласың. Оңай, иә? Это вы должны были сами догадаться. Өйткені рандом дабл сан бермейді. Рандом всегда бүтін сан береді. Сен ол бүтін саннан рандом дабл жасай аласың. Бөліп. Аласың? Жоқ. Мынау оңай. Қазан үстегілер қараймыз. Мынау. Мынау мынандай нәрсе. Үйде жасайсыңдар тоже. Н енгізесің и 2 сан енгізесің. Сенің массивің осы 2 саннан басталу керек та, сен енгізген 2 саннан басталу керек. Массив. Бірақ массивтағы келесі сандар уже алдыңғы 2 санның қосындысымен, формуламен жасау керек. 3 плюс 5, 8, 5 плюс 8, 13 деген секілді. 8 плюс 13, 21. Чем-то на факта Фибоначчиға ұқсайды да. Массивтің 1-2 санын өзің енгізесің, өзің.
келесілердің өзі формуламен істеп ана жазып шығу керек өзі и көрсетіп шығу керек бүкіл сандар осылай вывод понятно да бес деп мына жерге бес десең именно бес сан шығару керек иә осылай бес санды енгізу керек өзі ой екі санды енгізесің ары қарай өзі толтырып беру керек понятно да так мынау понятно мынау понятно мынау понятно not found давайте мында мынаны шығарып көрейік мынаны қазір шығарайық па или потом шығарайық па давайте я подумаю я подумаю давайте қазір шығарсақ ланы тоже жирный қылайық уақыт бар че там просто ана группамен үлгермедік та оларға айта салам сендердің қарайсыңдар так напишите программу которая суммирует элементы массива из 10 элементов по следующему принципу первый суммирует с последним второй с предпоследним и заносит сумму в массив из 5 элементов значение гелия случайно ладно нәрсе а прям 10 элемент дей ма значит n жоқ екен народ именно 10 элемент рандомно істеу керек то есть сендерде массив болады размер 10 болады прям он сам болады ішінде рандомно генерируется народ иә рандомно случайно біз енгізбейміз өзі өзі істеп береді случайно и n-ді енгізбейміз санды енгізбейміз түк енгізбейміз короче өзі істеп береді бәрін осылай массивті толтырып береді рандомно и екінші массив болады оның размері 5 болады анау 10 болса мынау 5 болады и былай істеп беру керек мынау мен мынаны қосып мынаған лақтыру керек мынау мен мынаны қосып жаңағыдай иә зеркально 5 пен 3-ті қосып мынаған лақтыру керек понимаете мынау мен мынаны қосып мынаған лақтыру керек ұғып жатсыңдар ма мынау мен мынаны қосып мынаған лақтыру керек и 7 мен 8-ді қосып мынаған лақтыру керек потом мынаны көрсету керек короче программа бүйту керек мынаны рандомнымен толтырады біз потом оны көрсетеміз өйткені ол случайнымен толтырғанда ол бізді көрсетпейді ғой бізге біз оны көрсетеміз қалай толтырған случайнымен толтыртқызамыз көрсетеміз бізге потом екінші массивқа ана суммалармен қосып өзі лақтырып шығу керек потом екінші массивті көрсетеміз ұқтыңдар ма кім жасайды давай жасайын все вместе и деп па инт n n керек жоқ сразу r 10 правильно бізде екі r болады онда біреуі 10 болады екіншісі 1 дей салайық нормально ма 5 болсын r 1 үшінші келіп қалса сыры дейміз иә ну чтобы отличались как то рандомный керек болған үшін бізге біздің күшті күшті библиотекаларымыз керек иә аттары әдемі библиотекаларымыз бар ctime бар и ранд сранд қайда айтады cstd lib қой деймін иә осы ғой деймін иә естеріңде жоқ па как нету как нету қалай заполнять етеміз немен нөлден онға дейін деп иә дұрыс па давайте давайте осындай кішкентай сандар болсын үлкен емес нөлден онға дейін максимум арайға лақтырамыз ғой иә случайно сандарды кіргізіп тастаймыз иә рандом қалай істейміз нөлден онға динас же да стана динас қалай рандомный сан береміз ұмытпағансыңдар ма не оның алдында сыраны шақырып аламыз помните аттар қызық деші сыран тайм 0 дейтінбіз типа ана генерацияны жасайтынбыз потом ранд остаток на 10 дейміз помните дұрыс па все осыдан кейін бір көрсетіп шығайықшы сразу өйткені біз өзі заполнять етіп тихаря біз білмейміз ғой қандай сандар ішіне кіргізді сеут арай дейді бірінші көрсетіп алайық 10 санды потом
Anağa laqtıramız bir a birğa ya. Janağa kapes qosdı janağız. Qalay laqtıramız? Na 0 men последний аламызда қосып мынаған лақтырамыз. По сути, мына санды алсаң, ана соңғы мен қосып, тура осы мынаның индексі қандай 0 ғой. Тура 0-ге лақтырасың, иә, народ, осылай. На 0-ші индекстағы 4-ті алып 9 мен, а, 5 пен қосасың да, тоже 0-ші индекстағы мына жерге лақтырасың, иә, уже 1-дағы 0-ші индексқа. Мына 1-ші индекстағы санды ана аяғындағы 2-ші неден аласың да, қосып. Тура осы 1-ші индекстағы мына лақтырасың. Қосасың ба? Иә. Қалай істейміз айтсыншы. Ай, жаңа айтып жүрсіз. Жоқ, көрсетпеймін. Типа. Тоже народ, наның ортасына дейін жүгіреміз тек қана. Ортасына дейін жүгіреміз де, как раз мынаның да как раз осы ортасына дейін жүгіріп, мынаған лақтырып отырамыз. 10 бөлінген 2 дейміз ғой, давай. Оны зачем мынаны толтыру үшін ғой мына жерде? Мынаны толтыру үшін до конца толтырып барамыз ғой, 10 санды. Дұрыс па? Толтыру үшін почему до конца жүгіру керексің ғой? Ал уже мына жерде лақтырғанда 0-ден бастап 10 бөлу 2 5 дейміз ба? 2 дейміз ба? Сразу 5 деп жазса болмай ма? Неге 10 бөлу 2 деп кімге показ қыладыңыз? Түсіну үшін, я, короче. Түсіну үшін, а так бөле алмаймыз да, бізді өзі бөліп аласың деп ше. Ай, плюс плюс. Бірдің бір нәрсесіне жазамыз бір нәрсе деген секілді. Сияут жазбаймыз, пока бірінші жазып алайық мынаны. Мынаған жазып сайық бірға бәрін, потом сияутпен шығарып береміз. Сонда ай 0 болып тұрғанда народ, 0-ді плюс формуламен мынаны қосып аламыз да, и тура сол 0-дегі бірға бірдің ячейкасына жазамыз, 0-дегі индекс. Дұрыс па? Қалай айтамыз соны? 1 0 ма? Всегда 0-ге жазып отырамыз ба? Енді біз циклдың ішінде жүрміз ғой. Everybody. Solve the task, yeah. Бро, дұрыс айтып отыр, ана жақта. Ай дей ма? Ай бұл кім ол? Рысбек па? Рысбек осылай класста күш шығарады, үйді қадалап. Сол үшін саған класста біреу керек, сен үшін жасадым, үй жұмыс болмайды. Рысбек дома, не Рысбек. Сникер сни деп. Потом? Дұрыс қой, бір ай дедік, е? Бірдің мына айына, то есть айғаз 0-де тұрғанда, бірдің айына жазамыз ардың айы плюс бір нәрсе деп, е? Ардың ана жағы деп. Дұрыс па? Ар ай плюс ар бір нәрсе формуламен. Н бізде 10 ғой қазір. Минус ай, минус бір. Дұрыс па? Дұрыс па? Ай как раз оның жартысынан жүгіреді, беске дейін жүгіреді. Ай как раз мынаған дейін жүгіреді, последний 4-ке жазады. Осыны ма? Ұқтыңдар ма? Сразу жүгіретін адамсыңдар ма? И формен жүгіреміз, уже бірмен жүгіреміз, е? Ай 0-ден ай оның жартысына дейін. Ай плюс плюс. Сияуды. Сияут 1 ай, е? Ай көбейту 5, азайту 5 деп кеш қуып отыр. Сендер мынаған күліп отырмын да? Дұрыс, дұрыс, нормально. Бірді көрсетіп шығарамыз, е? Оның жартысынан жүгін. Дұрыс па? 20-ның 4-ке бөліп жүгін көрсетейік. А, мынаны, кстати, екеуі жабысып қалды да бір-біріне. Мынаны көрсетіп болғаннан кейін сияут эндл деген. Мына форды көрсетіп болғаннан кейін түсейік та, потом мынаны көрсетейік. Дұрыс па? Міне сандар ондағы, ардағы.
Emine kosınıstar kördün mü? 7 plus 1 8, 0 plus 9 9, 6 plus 0 Emine 0 gök ötken? 2 plus 6 8 6 Kaytan istik şuna Emine 0 gök ötken? Bese? Apet 0 gök Davay 0 yok 1 0 jeted 5 bin 8 13 8 bin 1 9 2 bin 3 A 2 bin 1 3 5 bin 0 5 9 bin 3 12 Bıktılar mı? Ha? Kıydırak mı çöktük? Bu oluşan mı? Все, ondan senderden körsün devay tamana grupa 68'ge Görmeye kaldı o yüzden Вот Вторник Вторник Bir zvezda, iki zvezda esepler. Biri bir zvezdağa, biri iki zvezdağa olar. İki esep, 30 minut, bilmem bir, 20-30 minut verin. 30 minut verin de, kurin. Buyursa. Test bir 15 minut kan, может. Bırak, bugün takırıp, tek kana masif. Вторник ki dayım olur. Tek masif var. İki esep, biri bir zvezda, biri iki zvezda. Al, nege, test kaya indi bir kovrek istin. Test it konu çatam, выбор, выбор. İlk bir saatte o işin biter bizler. Ne? İyisiz, aygın. Zato ben точно görüyorum da, что вы знаете. Üyü жұмысын дәрін, дәрі, как-никак, көбісі 80% списы. Алина емес еді? Васқалар списы. Алина, тұрғыз отырсы списы. Айтпай қойтым списы? Көлі. Бұрылер полностью списывают, олардың көріп қойдар. А бұрылер анадан біресе, ана жаварда отыратын бір қыздарға бұрылды біресе болады. Е? Екатыда отыратын бір баладан біресе болады. Давайте, рандом шақыл жасайық деп, бір-бірде. Ағай құпайды деп. Ағай ұғат просто. Жүз адамды бір-бірмен бәрі салыстырып отқан жаман е? Бас ауыр. Сегодня я вами доволен. ВСК бірдің бағасы жақса сілер етті. Кайф. Бұрта ВСК 200 аласын бір әлі көрсе, әлі. Кеш кезілер е, әлі. Әлі. Е? Е? Ерлі білем ғой? Все, народ, давайте, всем счастливо. А бар ма сұрақтарың ішінеге жоқ па?